қалай қолдау керек екенін бүгін барлықтарыңыз өздеріңіз зерттеп келдіңіздер деген. Енді осыны біріншіміз азот қабаты. Қаны кім айтады азот қабаты? Ақмажан айтады. Иә, біз бүгінгі сабақты өте ерекше болып өткен жатырмыз. Себебі бүгінгі біздің сабағымыз конференция сабағы ретінде өтілетін болады. Яғни экологтар маманы секілді конференция жүргізіп өтетін боламыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы озон қабаты. Озон қабаты стратосфераның ең жоғары қабаты болып саналады. Ол жерден 15-20 километр биіктікте орналасқан. Озон қабаты тесілген жағдайда жер бетіне түсіп иелеріне өте қатты зиян тигізеді. Яғни адам баласына денесін күйдіріп жіберуі мүмкін, немесе жан жануарлар өсімдіктерге өте қатты зиянын тиеді. Ол жер бетіне қарағанда тығыздығы 10 есе көп болып саналады. Одан қандай мысалы озон қабатына егер де тесіліп жатса бізге қандай зиян келеді? Қандай ауруларды туғызуы мүмкін? Рак клеткаларын оятуы мүмкін, иә, озон қабатында. Тағы да басқа қосатыныңыз бар ма? Одан кейін енді отырамыз. Озон тесігі дейді, келесі. Озон тесігі бізге қалай пайда болады? Ненің салдарынан пайда болады озон тесігі? Озон тесігі, бұны біз 20-шы ғасырдың 1970-шы жылдары ғалымдар осы озон қабатының түзілуін және де оның пайда болуын негізі анықтаған болатын. 1985-шы жылы британдық үш ғалым Шанклин, Брайан және бірге бірлесіп осы Антарктидадағы озон тесігін анықтаған болатын. Антарктидадағы озон тесігі ол өте жұқа болғандықтан үстіңгіні ол үлкейіп кетеді. Осы озон қабаты тесіктерінің үлкенуі үшін халықаралық бірлестіктер және ғалымдар көптеген елдер бірлесіп 1987 жылы Монреаль хаттамасына қол қояды және де ғалымдардың айтуы бойынша бұл тесіктер уже біртіндеп кішірейіп келе жатыр және алдағы 50 жыл шамасында мүлде жойылады деген де болжамдар бар. Бұл озон қабаты бізге жалпы радиациялардың бөлінбеуі үшін және де көптеген зияндар. Өзі кім айтады? Иә, сіз айта қойыңыз. Біз өткен сабақта атмосфера гидросфера және литосфераның ластануын. Иә, біз өткен сабақта бүгінгі сабақпен тығыз байланысты атмосфера гидросфера және литосфераның ластануы деген тақырып өткенбіз. Иә, енді сол мен сіздерге үйге өздеріңіз дайындалып келіңіздер дегем. Иә, қаны кім үйге бірінші жердің ауа қабаты қалай аталады? Қаны кім айтады? Иә, қайсысы тұрамыз? Атмосфераның ауа қабаты 5 қабаттан тұрады. Біріншісі атмосфераның 80 километр биіктігінде орналасқан атмосфера қабаты.
бұл қабаттың салмағы 20% құрайды. Мұнда ультрафиолет сәулесін күшті сіңірген озон қабаты төмендеуі жатады. 30 км температурада өзгерген елу бір шамасына сақталады. 60 км биіктік 75 градусқа артады. Стратосферада су және бұл ауа мүлде болмайды. 1951 жылы халықаралық әңгімелесу бойынша стратосферада тек 40 градус км-ге ғана аралық 40 км аралық бойынша шыққан газдардың әсерінен есейді біздің ауа қабатымыз жұқарды тесілуге айналып жатыр. Айтады.
Бекзат, сіз не істер едіңіз, мысалы, өз ойыңызды айтыңызшы, осы ауғанның ластанбауына қандай үлесіңізді қосар едіңіз? Көп-көп, рахмет. Мен бұл қыздар бойынша пассивный